Елімізде жаңа оқу жылынан бастап бірінші сынып оқушылары жаңартылған бағдарлама бойынша білім алады. Бұл туралы Шымкентте мектеп директорларымен жүздескен білім және ғылым министрінің орынбасары Такир Балықбаев айтты. Сала басшысы білім беру бағдарламасына енгізілген өзгерістер оқушының ой өрісі мен қарым қабілетін арттыруға тың серпін беретінін жеткізді. Қанатқақты жоба бұған дейін еліміз бойынша 30 мектепте сынақтан өткізілген. Оның екеуі оңтүстікте. Жаңа талапқа сай білім алған оқушылар өз ойын сауатты саралап қана жаңа ақпараттық технологиямен жұмыс істеуді меңгеріп шығады. Сонымен бірге биыл ОБТ-дан сүрінген түлектер сынақты ақылы негізде қайта тапсыруға мүмкіндік алып отыр. Такир Балықбаевтың айтуынша, елімізде жылына 20 мыңдай түлек қажетті балды жинай алмай қалады. Оған қоса кешенді тестілеуден 80% сүрінеді. Сондықтан білім саласындағы тың өзгерістердің барлығы жас ұрпақ пен жарқын болашақ қамы, дейді педагогтар. Бала өзін басқаша сезіну керек. Баланың білімі тек қана жаттауда емес, баланың білімі функционалдық сауаттылықты арттыру керек. Бала тек қана білім алмай, сол білімін практикада қалай байланыстырады. Соған көп ой тудырып, сол бағытта баламен жұмыс істеуіміз керек. Биылғы жылы біз ұлттық бірыңғай тестілеуді табысты тапсыра алмай қалған жастар үшін тамыз айында қосымша тағы да тест өткізетін болдық. Тамыз айының басында ол арнайы комиссия республикалық осы мамандықтар бойынша гранттардың бәрін бөліп қояды. Сол себепті ол тамыз айындағы тапсыратын балалар, олар ақылы түрде оқитын болады. Сондықтан оларға біз биыл жоғарғы оқу орындарына түсуге тағы да бір мүмкіндік береміз.